Ағайын ұлттық арнада ақпарат, студияда Армангүл Тоқтамұрат. Елбасы үндеуіне үн қосылды. Бүгін Нұрсұлтан Назарбаев коронавирустың таралуына байланысты Қазақстан халқына үндеу жариялады. Елдің тұңғыш президенті Қысылтаяң шақта барлық қазақстандықтарды бірлікте болып, үкіметтің дағдарысқа қарсы жоспарын іске асыруға бір адамдай атсалысуға шақырған еді. Іле халқы арасынан кәсіпкерлерден бастап, қарапайым еріктілерге дейін қолдай кетті. Елбасы жолдауына Ғабит Бөкенбай шолу жасайды. Жұмыла көтерсе, жүк жеңіл. Үндеудің негізгі астары осы. Әр азамат әндетпен күреске өз үлесін қосуы тиіс. Көптің көңілі түссе, көл деген. Әр кезде біздің сақ болғанымыз өте керек. Бірге болуымыз керек. Бірлікте болуымыз керек. Ырыс қайда барасың, ынтымаққа деп бекер айтылмайды. Міне, дәл осындай кезде елбасының абыздық жолға түсуі, абыздық жол көрсетуі меніңше құптарлық жағдай. Дана халқымызда кемедегінің жаны бір деген ұлағатты сөз барын білесіздер. Осынау сын сағатта ортақ істен ешкімде сырт қалмауы тиіс. Біріншіден, үкімет бюджет саласы қызметкерлерінің, студенттердің, шағын және орта бизнестің ауыртпалығын жеңілдету бағытындағы нақты қадамдарын жария етті. Бірақ тек қана мемлекеттің күш жігері жеткіліксіз болады. Зауалды еңсеру үшін басқа да қосымша ресурстарды жұмылдырған жөн. Елбасы жұртқа жомарттың ісін үлгі етті. Мұндай мәрттік жалғасын тапса құба ғып. Нұрсұлтан Назарбаев егілікке қосылатындар қатары көбейетіне сенім білдірді. Әрі жұмыс берушілер қызметкерлеріне қаржылай жәрдемдесіп, жұмысшыларды қысқартпауын сұрады. Халықтың қиын жағдайда, мынау күйзелістің бір басталып кете ме, қалай болады деген сияқты жағдайда, ауызсыздықпен қарайтын, бірін-бір түсінетін халықтан деген қамқорлығын, елбасының бұлай азаматтық қасиетін, кемеңгерлік қасиетін көрініп тұр. Дүниені дүр сілкіндірген дағдарыс ұзаққа созылуы мүмкін. Елбасы оған да дайын болу керек деді. Қиын кезде ең алдымен үнемдеу шаралары іске қосылмақ. Бізде қазақ елде қаншама қиындықтарды тек қана осы ынтымағымыз бен бірлігіміздің арқасында жеңе білдік. Енді осы тұрғыда да елбасының айтып отқандығы президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жасап отқан іс-шараларына бәріміз бірге отырып осы жерде қызмет атқаруымыз керек. Қазір осы күрделі ахуалдан шығу үшін Қазақстанда барлық қажетті ресурс бар, қорда жеткілікті. Бізде тәжірибе де, нақты сәрекет алгоритмі де бар деген елбасы отандастарымызды келе жатқан Наурыз мейрамымен құттықтап, күш жігер тіледі. Ғабит Бөкенбай, ұлттық арна.